Имя Коркыт-Баба известно всему тюркскому миру. Он оставил человечеству бесценное наследие, изобрел национальный казахский инструмент кобыз, искал вечную жизнь и стал легендой для всего тюркского мира. До наших дней дошли 20 его произведений, из них нотами записаны около 12 күйів. Қорқыттың күйлерінің қазақ арасында сақталынғанда және Қорқыттың мұрагерлері ретінде үлкен бақсылардың Қойлыбай, Молықбай, Тілеп және басқа да ұлы бақсылардың қазақ арқылы бүгінге жетуінің өзі жалпы мынау Алтай мен Сырдың арасын жайлаған осы Дәшті Қыпшақ деп аталынған, Ұлы дала деп аталынған кеңістіктегі бүгін қазақ деп аталып отырған ұлтымыздың бір жәдігер ретінде менің ойымша бізді өткенімізбен жалғап тұрған үлкен дәнекер. Это мемориальный комплекс в честь Коркыт-Ата, человека, которого называют святым. Есть много версий относительно времени его рождения. Некоторые историки говорят, что это промежуток между 7-8 веками, другие называют 9-11 века. Однако точно известно место рождения – долина Сырдарьи. Бүкіл түркітілдес халықтарымыздың ұлы бабасы Қорқыт-атамыздың туып өскен жері, кіндік қан тамған жері Жанкент қаласы. Әкесі Оғыз тайпасынан, анасы Қыпшақ тайпасынан шыққан. Енді кезінде бүкіл түркітілдес халықтардың ұлы бабасы Қорқыт-атамыз философ қана болмаған, ақын, ойшыл, күйші, уәзірлікте қызмет атқарған, сонымен қатар ең бірінші қобыз музыкалық аспабын дүниеге әкелген кісі. Мемориальный комплекс, посвященный Коркыт-Ата, начали строить в Кызылординской области еще в 80-м году. За годы независимости комплекс приобрел новый облик. С 2018 года он входит в список культурного наследия ЮНЕСКО. С высоты птичьего полета можно увидеть, что сооружение представляет собой огромный кобыз. Здесь есть амфитеатр, гостиница и музей, где хранятся более 700 экспонатов об истории и культуре той эпохи, в которой жил Коркыт-Ата. Осы комплекстен кешеннен 2 шақырым жерде Қорқыт-атамыздың бейіті болған. Бірақ өкінішке орай ол бейітті 1950 жылдардан кейін Сырдарияның арнасы көтеріліп, су шайып кетеді. Кейін барып 1980 жылы Қорқыт-атамызға арнайы ескерткіш орнатылады. В сакральном месте действительно можно услышать таинственную мелодию. Здесь расположена стела высотой 12 метров. Наверху имеются 40 металлических труб, которые при дуновении ветра издают звуки кобыза. Также комплекс дополнен еще одним удивительным сооружением – пирамидой желаний. По традиции ее стоит обойти трижды, а потом войти внутрь и попросить исполнения самых заветных желаний. Коркыт-Ата оставил огромный след в литературе. В 15 веке на Кавказе была издана книга «Китаби-Диде Коркут». На языке агузских племен означает «книга моего деда Коркута». В ней содержится информация об истории агузов-кыпчаков, мудрые изречения и высказывания. На сегодняшний день известно о существовании 2 рукописей Китаби-Диде Коркут. Одна из них была перевезена из Стамбула в Германию, которая находится сейчас в библиотеке города Дрезден. Другая была обнаружена в Ватикане в 50-е годы XX века. Праздник кобыза и тюркской музыки в центре Парижа. В штаб-квартире ЮНЕСКО прошел концерт, посвященный наследию Коркыт-Ата. Музыканты из 5 стран представили свое искусство исполнения древних күйев, а также современной музыки, на которой большое влияние оказало народное искусство. На концерте побывала наш корреспондент Елена Минкевич. В руках музыкантов самый древний смычковый инструмент, созданный на степных просторах, кобыз в течение долгих веков приобретал разные формы у разных народов, но именно у казахов до наших дней сохранился наиболее близким к первоначальному. Это объединяющая личность Коркыт-Ата не только для тюркского мира, а всего человечества, потому что
Кобыз – это музыкальный инструмент, который изобрел он сам. Вот на этом примере можно как бы сказать европейцам, что музыка скрипичная появилась на территории Казахстана. Каждое произведение либо написано Куркытом, либо о нем, либо исполняется в его честь. Такая дань памяти не случайна. В этом году 200 лет со дня издания книги «Куркыт-ата», сборника сказаний с самыми разными сюжетами, но в каждом главный герой – мудрец Куркыт. Книга является письменным литературным памятником тюркских народов. Сегодняшнее мероприятие, это, можно сказать, уже завтра будет историческим мероприятием, потому что 200-летие отмечается всеми тюркоязычными странами, понимаете? И здесь музыканты Узбекистана, музыканты Казахстана, Турции, Азербайджана, все Туркменистана принимают участие. Культурная программа, она очень даже пропагандирует и наше искусство, и в то же время показывает связь туркоязычного мира друг с другом. И, в общем, такой мост дружбы, он, конечно, необходим, и Куркыт является связующим звеном нашего сегодняшнего вечера. В народе есть такая пословица: «Великие рождаются в одном месте, а умирают в тысячах». Относительно места захоронения Куркыт-ата есть множество версий. Казахи убеждены, что он покоится в Кармакшинском районе Кызылординской области. Турки считают в селе Масад Байбуртского района. По мнению азербайджанцев, общий предок захоронен в Дербенте. Все эти предположения основываются на легендах и сказаниях народа. И все-таки все кюи Куркыт-ата сохранились лишь у казахов. Есть также некоторые исследования ученых. В 1848 году Абубакир Диваев сфотографировал могилу Куркыта на берегу Сырдарьи. Место захоронения размыло водой во время разлива реки. Что же касается версий нахождения могил в Турции и Азербайджане, они связаны с большим почтением агузов и кипчаков к общему предку. Во времена переселения этих племен на чужбину на новом месте наши соплеменники в честь особого уважения и поклонения выдающимся личностям, в том числе и Куркыту, возводили мавзолеи. Люди приходили туда, читали молитвы и совершали жертвоприношения. Это в традициях тюрков. То есть места, где жили и творили вожди, поэты и мыслители, считались святыми. Бұл Масат деген жер, ауыл, Байбурт районының территориясы. Қорқыт атамыз ол күллі түрк әлеміне ортақ абыз деп айтуға болады. Қазіргі біздің көріп тұрған күмбез бұл 1994 жылы қайтадан күрделі неден жөндеуден өткен көрінеді. Ал енді бір айта кететін нәрсе, бұл кісінің басында жыл сайын июль айында үлкен музыкалық фестиваль өтеді. Оған көп елдерден адамдар шақырылады. Бір күн осы арада енді құрылтай сияқты болады түрк әлемінің музыкалық басқа жағдайдан. В 2018 году наследие Куркыт-ата включено в список нематериального наследия ЮНЕСКО от имени Казахстана, Азербайджана и Турции. Бұл кісі дүние жүзінде тарихта қалған адам, бүкіл түрк әлемінің тарихында қалған адам деп есептеу керек. Сондықтан бұл кісінің әруағы бәрімізді қорғап жүрсін, жатқан жері жарық, ал иманды болсын деп айтайық.